Бұл Бразилиядағы Рио-де-Жанейро қаласы. Оның күншуақ жағажайлары мен салтанатты үйлері Рионың бай тұрғындарына арналған. Ал Россия тұрғындары үшін мұның барлығы қол жетпес арман. Россия фавелының атауы. Қаланың лас, тығыз салынған кедейлер мекендейтін бөлігі. Бұл елдегі ең үлкен фавелла. Мұнда 200 мыңнан аса адам тұрады. Үйлер таудың тік беткейлеріндегі қолайсыз құрылыс алаңдарында салынып, адамдардың қолына іліккен заттардан тұрғызылған. Мұндағы тұрмыс өте қиын, мүмкіндіктер шектеулі. Роза Мария бұл үйде 6 адаммен бірге тұрады. Aqui é o fogão que minha mãe faz comida. E aqui é a pia, onde que minha mãe lava a louça. Aqui é onde que eu durmo. Aqui é onde que o Roger dorme. Aqui é minha mãe dorme aqui. Nandi aqui. E o Raimundo e o Pradastro lá. Ali é a roupa ali, ó. A roupa. Rosa Maria não отбасы. Тұрмыс жағдайын жақсарту мақсатында Риоға қоныс аударған. Алайда табыстың аздығы фавеллаға қоныстануға мәжбүр етті. Фавеллада кәрізді тазалайтын және қоқысты жинайтын инфрақұрылымның жоқтығынан аурулар тез таралады. Диарея мен тырысқақ сияқты аурулар өлімге алып келуі жиі кездеседі. Нәресте шетінеу көп. Осындай ауыр жағдайдың салдарынан көптеген отбасылар ажырасып жатады. Роза Марияның отбасы мұнда көшіп келісімен көп замай әкесі оларды тастап кеткен. Шаңырақтардың бұлайша бұзылуы әлеуметтік тұрақсыздыққа, кедейлікке және қылмыстың өршуіне әкеледі. Аймақта есірткі, қару жарақ және қарулы топтар кеңінен таралған. Бірақ фавелланың жағымды тұсы да бар. Мұнда сүттей ұйыған ауыз біршілік бар. Роза Марияның әкесі үйден кетіп қалғанда, көршілер бір үйдің адамдарындай оларға қолдау көрсетті. Сенбі күндері баспана жағдайын жақсарту үшін бір-біріне көмектесіп жүрген адамдарды көруге болады. Тұрғындар келегелі мектептер мен ойын алаңдарын салып жатыр. Мұндай жетістіктер жоқшылықты жойып, фавелла тұрғындарының жарқын келешегіне үміт береді.